Облысқа Баку жазғы энергетикалық мектебінің өкілдері келді. Әлемнің 14 елінен жеткен 70-ке жуық шетелді халықаралық форумға қатысады. Үш күнге жоспарланған семинарға қатысушылар құрық порт арқылы өңірге табан тіреді. Ауқымды бағдарлама шеңберінде олар аймақтың энергетика саласы мен мұнай өндіруге қатысты мәлімет алып, өзара тәжірибе алмасады. Бұл жоба 17 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Басты мақсат сала мамандарының біліктілігін арттырып, білімін көтеру. Оған ірі өндіріс орындарының мамандары, мемлекеттік қызметкерлер және ғалымдар келер жылы қатысалады. Басты талап ағылшын тілін білуі тиіс. Баку жазғы энергетикалық мектебі 2023 бағдарламасын Әзербайжан Республикасының Ақтау қаласындағы бас консулдығы Ада университеті мен Маңғыстау облысының әкімдігі ұйымдастырды. Оқу бағдарламасына қатысушылар Ақтауға алғаш рет сапарлап келді. Олар осында білімін жетілдіреді. Қазақстанның энергетика жүйесі жөнінде практикалық семинар өтеді. Әзербайжанға оралған соң азаматтарға арнайы сертификат табысталады. Участники это люди, которые работают. Биыл алғаш рет іс-шараны Ақтауда өткізуді ұйғардық. Каспий теңізінің арғы бетінен кемемен жеттік. Сарапшылардың барлығы энергетика саласын жетік меңгерген. Кәсіби тәжірибесі мол мамандар мен профессорлар. Алдағы уақытта олар өз тәжірибесін бөліседі.